Армысыздар, ардақты ағайын, сіздермен Иман Шуағы бағдарламасы. Бүгінгі әңгімеміздің арқауы исламдағы туыстық қарым-қатынас. Студиямыздың қонағы исламтанушы теолог Әзірет Сұлтан мешітінің ұстазы Айбек Омар. Ассалому алейкум. Ең әуелі исламдағы туыстық қарым-қатынастың маңыз жайлы атап өтсеңіз. Уа алейкум ассалам уа рахматулла. Иә, исламда туысқандық қарым-қатынастың маңызы ерекше орын алады. Өйткені Алла Субхана тағала Құранда ол туралы әуду биллахи мин шайтанир раджим инналлаха ямуру бил адли вал ихсан ва итаи зил курба ва йанха анил фахшаи вал мункари вал баги деп өзі бізге уағыз қылып жатады. Яғни Алла тағала бұл аяттарда шынында Алла тағала сендерді әділдікке, жақсылық жасауға және туған туысқан менен қарым-қатынасты жалғауға бұйырады дейді. Осы аяттарды тие кете отырып біз өзіміздің өмірімізде туысқандық қарым-қатынастың қандай маңызды екендігін түсінеміз. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде Алла тағала туысқандық қарым-қатынасты жаратты және оған ерік берді. Кімді жалғасаң жалғаймын, кімді үзсең үземін деп. Сондағы қарым-қатынастың хақысы Алланың алдындағы қияметтің күнінде келіп: "Ей Алла, бұл пендің дүниеде мені жалғаған еді, яғни туысқандық қарым-қатынасты жалғаған еді. Бұны бүгінгі күні өзіңнің рахметіңменен жалға" деп Аллаға өзінің бұйымтайын айтуға хақылы болады. Я болмаса Алланың алдына келіп: "Я Алла, бұл пендің дүниеде мені үзген еді, яғни туысқандық қарым-қатынасты үзген еді. Бұны өзіңнің рахметіңнен үз" деп те бұйымтай жасауға хақылы болады. Осы хадистерден, осы аяттардан Алланың алдында туысқандық қарым-қатынастың қаншалықты маңызды екенін біз түсінеміз. Енді осы туыстық қарым-қатынастың дүниелік, ақыреттік пайдалары туралы айтып кетсеңіз. Туысқандық қарым-қатынастың дүниелік және ақыреттік пайдалары Имам Әбу Лейс әс-Самарқанди, өзіміздің Самарқандан шыққан бір табан болса да өзіміздің жерімізге жақын болған түркі тілдес өзбек халқының арасынан шыққан ғалым өзінің Тамбихул Ғафилин деген кітабында осы туысқандық қарым-қатынасқа қатысты жазған еңбегінде мынандай нәрселерді тізбектеген болатын. 10 нәрсені жазады. Соның ең біріншісі: туысқандық қарым-қатынаста Алланың разышылығы бар дейді. Өйткені Алла өзі әмір еткен нәрсесінің орындалғанын көргенде өзінің разылығы нәсіп қылады бұл адамға дейді. Екінші нәрсе: бұл туысқандық қарым-қатынас жалғасқан уақытта сіздің туысқаныңыздың жүрегіне, я басқа бір туысқаныңыз келіп сізбенен туысқандық қарым-қатынас жалғайтын болса, сіздің жүрегіңізге қуаныш кіреді. Ал бұл қуаныш келу, бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әмірінің орындалуы. Өйткені Алла субхана тааланың елшісі пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Инна афдалал а'мали идхалу сурури алал му'мини" дейді. Шынында амалдардың абзалы болған амал ол мұсылманның жүрегіне қуаныш жеткізе білу дейді. Яғни туысқандық қарым-қатынас жалғанса, онда туысқандардың жүректеріне қуаныш келеді. Бұл екінші пайдасы. Үшіншісін айтады: періштелер қуанышқа кенеледі дейді. Өйткені періште адамның жақсылық істеуінде үлкен бір қам жеуші, соған ат салысушы болып табылады. Періштелер адам Аллаға бойсынушылық қылатын болса, үлкен қуанышқа қалып, адам пендешілікпенен Аллаға бойсынушылықтан шетке шығып кететін болса, періштелер үлкен қынжылысқа қалады. Сондықтан періштелердің қуанышы да бар бұл жерде. Ал төртіншісі: мұсылман адам басқа мұсылмандардың ортасында туысқандық қарым-қатынас жасаған үшін үлкен мадаққа қалады. Мейлі ниет қылсын бұл мадақты, мейлі ниет қылмасын, бұл адам міндетті түрде қаласын қаламасын басқалардың арасында жақсы сөзбенен еске алынатын болады. Өйткені туысқандық қарым-қатынасты жалғастыру бұл пендеге басқалар ортасында дәреже сыйлайтын амалдардан болып саналады. Ал бесіншісі: шайтанға үлкен қайғы сыйлап, оны қасіретке қалдырады. Өйткені шайтан адам Алланың әмірін орындамас екен, пайғамбардың өсиетін орындамас екен деген арманда жүреді. Ал енді туысқандық қарым-қатынасты жалғаған адам Алланың және пайғамбардың әмірін орындаған болып табылғандықтан шайтан қасіретке қалады. Алтыншысы: адамның өміріне береке келеді деген. Яғни адамның ғұмыры ұзарады деген.
көп жасауға бұл себеп болады деген. Жетіншісі, бұның ризығына береке кіреді. Жетіншісі, бұның ризық несібесі артады. Сегізіншісіне бір ғажап нәрсе айтқан, мына туған-туысқандар ара қарым-қатынасты үзбесе, қабірде жатқан ата-бабаларының өзі де, қабірде жатқан ата-бабаларының өзі де қуанышқа қалады деген. Сондағы өмірден өтіп өткен ата-бабаларының өзі қуанышқа қалуы, бұл атаны өмірден өткеннен кейін, ата-баба өмірден өткеннен кейін осы ұрпақтарым өзінің арасындағы қарым-қатынасты үзбесе екен, бір-біріне тектіліктерін көрсетіп, өзінің тегінен ажырамаса екен деген арманда болады екен. Сондықтан бұл туысқандық қарым-қатынасты жалғау түпті өмірден өтіп кеткен ата-бабаларымыздың қабіріне бір қуанышты жеткізе тұрған нәрсе болып саналады. Тоғызыншысы, зиядатын фил мәуәдда деген, яғни адамның басына қайғы келетін болса, я қуаныш келетін болса, туған туысқан арқылы бұл қайғыны да, қуанышты да бөлісе, бөле жарып, осы арқылы әрбір қиын жағдайда жеңіл өткізіп, қуанышты туысқанменен бөліскен себептен бұның қуанышына қуаныш қосылып, одан сайын арта түседі. Ал оныншысы, бұл туысқандық қарым-қатынасты жалғаған адам тіпті өзі дүниеден өтіп кеткеннен кейінде бұның артынан сауап барып тұрады. Неге? Өйткені бұл өзінің көзі тірісі уақытында туысқандарына үлгі көрсетіп, осындай бір жақсы амалды белінен буып ұстағандықтан бұның артынан туысқандары жақсы сөз айтып, бұның жақсы істерін естен шығармай, қашан бұның аты еске алынса, осы адам үшін жақсылықтың дұғасын қылып тұрады. Жақсылықтың дұғасы ол адамның қабіріне міндетті түрде жететін нәрселерден болып саналады. Сондықтан мына қазақ ата-бабамыз ежелден ақ басы қосыла кетсе Құран оқып, артынан өткендерге Құран бағыштап жатады. Осының бір шығар ортасы, ошағы осы амалдардан болып саналады. Сіз енді жаңа зиян туралы айтып кеттіңіз, сосын пайдалар туралы айттыңыз, өмір ұзарады, ризық артады деп. Ал енді тағдыр деген ұғым бар ғой. Адамның өмірі де, ризығы да өлшеніп қойылған деп айтып жатамыз. Ал енді осыны қалай түсінеміз осы жерде? Қалай үйлестіреміз екеуін? Өте орынды сұрақ. Жаңағы өмір ұзарады, ризығы кеңейеді деп жатамыз. Бірақ тағы да басқа хадистен көреміз, тағдырға қатысты адам тіпті анасының жатырында жатқан уақытта бұның сүре тұрған өмірі, бұның қол жеткізе тұрған ризық несібесі жазылып қояды дейміз. Не ода кем болмайды, не одан асып кетпейді деп айтып жатамыз. Бұл қалай өмірі ұзарып кетеді, бұл қалай ризығы көбейіп кетеді, яғни ақылға қарама-қайшы келіп тұрған нәрсе. Осыған қатысты Әбу-Ләйс әс-Самарқанди рахимаһуллаһу тағала бір жақсы нәрсе жазған. Өмірі ұзарады деген себебіміз дейді. Хадистегі өмірі ұзарады деген сөздің мағынасы, бұл адам Алла Тағала өміріне сондай береке береді. 60 жылдық өмір сүретін болса, бұның үстіне тағы 20 жылдық өмір сүргендегі алатын сауабын 60 жылдың ішінде нәсіп қылады дейді. Яғни сауабын көбейтіп жібереді дейді. Құлшылықта бұл адам 60 жыл құлшылықта өткізе алады деген тағдырында жазылған болса, бұған 100 жылдың құлшылығы жазылып кетеді. Неге? Өйткені бұл туысқандық қарым-қатынастағы сауаптың көптігі сондай 100 жылдық сауапты құлшылықты қамтып кетеді өзінде. Осы себепті ғалымдарымыз осындай нәрсеге келген, бұл адамның құлшылығы сауабы артқандықтан өмірі ұзарады деген сөзбен айтқан. Екінші ризық несібесінде береке келеді дейді. Мына қазақтың бір қарапайым сөзінде жан бар, абысын тату болса ас көп, ағайын тату болса ат көп дейді. Мына туысқандық қарым-қатынас бекем болғандықтан ризық несібе ешкімнің үйінде ортайып қалмайды. Бірінің үйін бірі аралап жүргенін, балашаға анда біресе мында болғандықтан бұлардың малында кемістік болмайды. Бұлардың малы артып тұрмаса, ешқашан азайып қалмайды. Зияны дедіңіз, бұл туысқандық қарым-қатынасты үзе тұрғандағы зиян сондай. Мына Байхақида бір риуаят бар. Туысқандық қарым-қатынасты үзген адам тіпті қадірдің түнінде, Рамазанның уақытында Алланың алдына келіп кешірім сұраса да, бұл адам кешірімге қалмайды. Бұл адам кешірімге кенелмейді деген. Мына қарап отыратын болсақ, туысқандық қарым-қатынасты үзу бұл
артында сондай шығын бар нәрсе, артында сондай шығын бар нәрсе, қияметтің күнінде Алланың алдына келген уақытта, егер туысқандық қарым-қатынас, Алла, бұл адам дүниеде мені үзген еді, сондықтан бүгінгі күні өзіңнің рахметіңнен бұл адамды үздесе, бұған араша тұратын ешкім жоқ. Алла Тағала бұл туысқандық қарым-қатынас, жаңа силатур рахим дейді арабтың тілінде, туысқандық қарым-қатынасты сондай дәрежеге көтеріп ерік берген, бұның Алланың алдында сөзі өтеді. Мысалға, осының шығынында қазір қаншама Қазақстанда өте кеңінен етек алып кеткен нәрсе, туысқандар бірімен бірі араласпай кетіп жатады. Мына бір туған ағайындар елеуге келмейтін бір себептерменен бірін-бірі көрмейтіндей араздасып кетіп жатады. Бұл туысқандық қарым-қатынастың үзілуі. Бұл туысқандық қарым-қатынас сіздің ақшаға сатып алуға келмейтін бір үлкен нығметтеріңізден болып саналады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, қияметтің күнінде адам қыл көпірге келіп тірелген уақытта, бұл қыл көпірден қалай өтем деп қанжылады екен. Қылдың, бұл көпірдің жіңішкелігі қылдан жіңішке, қылыштың жүзінен өткір. Бұдан қалай өтем деп қынжылып, қыл көпірдің қасында тұрған уақытында бір құс келіп, бұны иығынан іліп әкетеді. Сол құс ілген қалпында қыл көпірдің екінші тарапына алып шығады. Бұл адам қыл көпірдің екінші тарапына шыққан уақытта құсқа қарап, «Ей, сен кімсің?» деп сұрайды. Сонда жаңағы құс, «Ей, пенде, мен сенің сол дүниеде үзбей жалғастырған қарым-қатынасыңмын, туысқандық қарым-қатынасыңмын» деген жауап береді. Сондағы бұл туысқандық қарым-қатынастың егер де біз пайдасын түсінсек қой, ешқашан үзбеседік. Қияметтің күнінде барар жеріміз, басар тауымыз қалмаған уақытта, Алладан басқа, өзіміздің жасаған дұрыс амалдарымыздан басқа медет сұрайтын, көмек сұрайтын, өзімізге жанашыр болатын ештеңе қалмағанын көрген уақытта, осы туысқандық қарым-қатынастан істеген бір шаңның тозаңындай кішкентай амалыңыздан пайда көретініңізді білгеніңізде, бұл дүниеде бұл туысқандық қарым-қатынасты ешқашан үзбес едіңіз. Енді тағы бір айта кететін нәрсе, туысқандық қарым-қатынастың себебінен мына қазір біздің қоғамның үлкен шығынға қалып жатқан бір тарапы, мына адамдар құдаласады, жекжат болады. Қазақ айтады, құда мың жылдық, күйеу жүз жылдық дейді. Осы жастардың семьялық жағдайдан төзім көрсете алмай ажырасып кетіп жатқандықтан мына құдалардың туысқандықтары ажырасып кетіп жатады. Құдалар бір жақсы жолды өздерінің алдына қою керек. Мейлі егер жастар ажырасып кетсе, ажырасып кетсін, бірақ біз құдалық өзіміздің қарым-қатынасты үзбеуіміз керек. Балаларымыздың бір-бірімен келісе алмаған себебінен біз неге өзіміздің ара қарым-қатынасымызды суытуымыз керек деген ұғымда болу керек. Сондықтан құда мың жылдық деген, мына күйеу жүз жылдық болса дағы құдалықтың туысқандығы ол мың жылдық болып жалғаса беруі керек. Біздің қоғамда мына айырылысудың өте кеңінен етек алғандығының себебінен осындай туысқандықтар үзіліп қалып жатады. Бұны үзбеуіміз керек біз. Кейде белгілі бір мұсылман туысқанмен қанша араласқысы келгенмен, ол туысқаны өзін алшақ ұстап, жаңағы араласқысы келмейтін жағдайлар болып жатса, онда жаңағы адамның істейтін соңғы әрекеті қандай болмақ? Иә, машалла. Мына Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алдына ертеде бір адам келіп, «Ей Алланың елшісі, мен туысқандарыма жақсылық жасаймын, олар маған жамандық жасайды. Мен олармен туысқандық қарым-қатынасты жалғаймын, олар менен туысқандық қарым-қатынасты үзет» деп шағымданған болатын. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұның шағымының бәрін тыңдап-тыңдап болғаннан кейін, егер жағдай сен айтқандай болатын болса, онда олар өздерінің аузына тозақтың шоғын салып жатыр деген. Сондықтан мына туысқандық қарым-қатынасты егер адам үзе берсін, бірақ біз үзбеуіміз керек. Пайғамбарымыз тағы бір сөзінде айтады, шынында туысқандық қарым-қатынасты жалғаудағы сенің амалың дейді. Ол туысқандықты жалғаған адамменен жалғау емес, туысқандықты үзген адамменен жалғау деген. Нағыз жалғау ол үзгенді жалғау. Жалғанып тұрған нәрсесін несін жалғайсың? Мысалға, бір туысқаның сенің үйіңе келеді, сен оның үйіне барасың. Бірде сен оның үйіне барасың, ол сенің үйіңе келеді. Бұл жалғасып тұрған нәрсе.
Бірақ сондай туысқандар бар, сенің үйіңе келмейді, бірақ сен оған барасың. Міне, нағыз жалғасқан осы нәрсе болды. Ол саған телефон шалып сенің жағдайын сұрамайды, сен бірақ сен барып оның жағдайын сұрайсың. Осы нәрселер міне нағыз туысқандық қарым-қатынасты жалғаған болып саналады. Және мына туысқандық қарым-қатынас түпті болмай қалатын болса, түпті мына жан дүниеде қарама-қайшылық болып, бір-бірімен туысқан үйлесе алмайтын болса, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ақырғы дәрежесін сілу василул архама валау биссалам деген сөз айтқан. Туысқандық қарым-қатынасты түпті сәлеммен болса да жалғап тұрыңдар деген. Яғни сөйлесуге, шүйіркелесуге жағдайыңыз жетпейтін болса дағы, түпті ақырғы дәрежесі онда сәлеміңді қалдырма. Бетіңді теріс бұрма деген Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Әбу Лейс Самарқандидің тағы бір сөзін айта кеткім келеді. Осы жерде туысқандық қарым-қатынастың қалай жалғануы керек екені жайында мархала дейді, сатылар қойып, дәрежелер көрсетеді. Сонда былай деген, ең әуелгісі мұсылман адам туысқандық қарым-қатынасын жалғаған уақытта ескерсін, ол туысқандық қарым-қатынасты жалғауменен тоқтамай, материалды түрде мал жағдайынан, ақша жағдайынан көмектесіп тұрсын деген. Ал енді оған қолы жетпесе, оған мүмкіншілігі болмаса, онда бұл туысқанның үйіне құрғол болса да барып тұрсын деген. Ал енді басқа жерге көшіп кететін болса, я болмаса өздігінен жүре алмайтын жағдай болатын болса, онда хат жазып біліп тұрсын дейді. Бүгінгі күні біздің уақытымызда телефон қылып тұрсын деген, яғни. Тіпті бұған жетпесе дейді, бұған жетпесе жақсылықтың дұғасын қылып тұрсын деген. Сол бауырысы туысқаны үшін. Яғни, егер қолымыздан келіп жатса, осы ең әуелгісін, оған қолымыз жетпей жатса, онда төмен қарай өстіп, туысқандық қарым-қатынасты ақырғы дәрежеге дейін жалғастырып тұруымыз керек. Абысын тату болса, ас көп деп жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз. Ал енді осы туыстық қатынаста нығайта түсуде әйелдердің рөлі қаншалықты маңызға ие? Әйел деген орны ерекше ғой енді қоғамда қашанда болмасын. Адам алейхиссаламның, Адам атамыздың заманынан келе жатқан әйелдің орны ерекше. Осы жерде туысқандық қарым-қатынасқа да әйелдің үлкен ықпалы бар. Кейде осы туысқанның ара қатынасы әбден бекіп, мықтанып кетуі де әйелге байланысты. Кейбір уақыттарда бұның сондай құлдырап төмен жағдайға кетіп, тіпті қарым-қатынастың үзіліп қалуы да кейде әйелге байланысты болып жатады. Мына біздің өткен сәләфі салихин, біздің ислам тарихындағы тұлғалардың өмірінен өткен бір тарихи уақиғаны айта кетейін. Талха ибн Абдурахман ибн Ауф деген, Абдурахман ибн Ауфтан туған Талха, Құрайши үлкен бір байлардың және даналардың, ғұламалардың қатарында болған көрнекті ислам тарихындағы тұлға. Бірде әйелімен отырған уақытта әйелі мынандай сөз айтады. Ей Талха дейді, сен туысқандарыңа қарамайсың ба дейді. Сенің басыңа бақ қонып, малың көбейіп, кереген керіліп жатса, бұлар сенен іргесін үзбей тығыз қарым-қатынас жасайды. Яғни сенің қасыңнан шықпай қояды, бір пайда көрудің мақсатында деп жасырып айтып тұрады. Екінші жағын айтады, ей Талха дейді, сен көрмейсің бе дейді. Туысқандарың сенің басыңнан бақтая бастаса, қоржының ортая бастаса, малың азая бастаса, сенің қасыңа жоламай қояды. Яғни сенен пайда жоқ болса, саған жоламайды. Деп, осындай бір, енді былайша айтқанда, бір туысқанның ара қатынасын суытып жіберетін сөз айтады. Сонда Талхадай дана адам бір әдемі жауап береді. Ей әйелім дейді, сен білген дейді. Бұл туысқандарымның көрегендігінің себебінен жасап жатқаны дейді. Өйткені біз қашан олардың хақысын беріп, олар келе қалса мехмандық көрсетіп, оларға әдемі дастарханымызды жайып, жақсы қарсы аламыз, сол уақытта келіп олар өзінің хақысын алады. Ал енді олар біздің жағдайымыз төмендеп кеткен уақытта, олар қонақ болып келе қалса, оның хақысын бере алмайтын уақытта келіп біздің мазамызды алмайды деген әдемі жауап берген. Кейде жанашығандықтың себебінен, кейде ішіне тығылған жаңа қастандықтың себебінен осындай сөздер айтып, ағайын туыстың арасын кейде ашып жіберуі мүмкін. Сондықтан әйел адамның жаны ашығаны, әйел адамның жаңағы не болса, қай бір іс болмасын соған атсалысқаны, ол үйдің ішінде болғаны, семьяның ішінде болғаны, семьядан тысқа шығып кетпегені жақсы болады. Ал енді осы ағайындық
татулықты нығайта түсу үшін қандай алғы шарттар жасаған дұрыс? Ағайындық, туысқандық қарым-қатынас әрі қарай жалғаса түсу үшін, ол нығая түсу үшін. Жаңағы біздің айтып кеткен амалдарымызды алға қойып, соған амал қылуымыз керек. Енді қазіргі күні біріміз намаздамыз, біріміз намаздан тыспыз. Осы жағдайды ескере отырып, сахабалардың өмірінде болған оқиғаны еске алуымыз керек. Бірде Әсма бинт Әбі Бәкір радиаллаху анха пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Құрайштардың үстем болып тұрған заманында жүгіріп келіп, "Я Расулалла, маған шешем келді. Шешем исламда емес." Соныменен туысқандық қарым-қатынасты жалғасам ба, я үссем бе деген сұрақ қояды. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, "Ей Әсма, жалға" деген үкім береді. Яғни, мына қазіргі күнде мұсылмандардың арасында кеңінен тарап жатқан нәрсе, бір туысқаны бейнамаз болғандықтан, бір туысқаны діннен алшағырақ болғандықтан туысқандық қарым-қатынасын үзіп тастап жатады. Бұл дұрыс емес. Біз жалғай беруіміз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Әсмәдей мұсылман әйелге шешесі кәпір болса дағы жаңағы қарым-қатынасты үзбе жалға деп тұр. Яғни біз туысқанымыз қазақ болғаннан кейін, біз тегіміз қазақ болғаннан кейін мұсылманбыз ғой. Бұл мұсылманның қатарына жатқандықтан ешқашан кәпірмен жалға деп тұрған туысқандық қарым-қатынасты мұсылманменен қалай үземіз? Осы нәрсені алға қойып жалғап тұруымыз керек. Әңгімеңізге рахмет, уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге мың алғыс. Бүгін бізде қонақта болған исламтанушы теолог Әзірет Сұлтан мешітінің ұстазы Айбек Омар. Өзім жаман болсам да, ағам жақсы деген қазақ туыстықтың туын қашанда биік ұстаған. Болашағымыз бірлікте ағайын. Амандықта жүздескенше.